kaspen aynalıp жүргөнү biraz zaman өттү. Сол кеңес убактынан башкарып, содан осы биздин кәсибимиз эң биринчи осы халыкка байланышты. Кандай кыйын жылдар болса да, осы эң биринчи алдымызга койганбыз осы әлеуметтік жағдайын халыктын не десеңиз, ол енді ауылдан әлеуметтік жағын шешпесек, тұрғындар көшіп кетсе, ертең өзіміз де жұмыс қалады деп, сол қандай қиыншылық болса да, арғашан жол, су, инфраструктура мәселелерін бәрін қолдап жүргеніміз. Бүгінгі күні біздің мемлекеттің қолдауының арқасында, өзі ұжымдың еңбегінің арқасында біраз жетістіктерге жетіп отырмыз. Ол өсімдік жақтан да, мал саласынан соның арқасында бүгінгі күні осы әлеуметтік жағына көңіл аударуға жағдайымыз да, көңіліміз де бар. Сол ең бірінші осы Меңгесер Бексейіт ауылын тұрғындарына бірінші ол жол мәселесі, су мәселесі. 2013 жылы біз Ақбұлақ бағдарлама мемлекет бойынша біз осы шаруашылықтың арқасында проектно-сметалық документация жасап, осы Меңгесер ауылына су құбырын тартып алдық. Ол 240 миллион теңге үкіметтен сол бағдарлама бойынша. Қазіргі күні 250-ден астам үйдің әрбір үйге су кірді. Басқа мәселелерді осы жыл сайын осы көмек жасап жүреміз. Вообще ең бірінші әлеуметтік жағдай ол уақытымен жұмысына сай жалақы төлеу. Ай сайын бізде оны көптен сол соны ұстап келе жатырмыз. Ауылда бүкіл жағдай жасап жатырмыз. Дом культурыға қолдап ремонт жасап жатырмыз. Мынау мини-футбольный площадка былтыр міне жастарға, балаларға салып бердік. Осы рухани жаңғыру дейтін бағдарлама, оны екі қолмен қолдаймын. Бүгінгі күні осы кәсіппен айналысып жүрген жағдай бар жігіттерге, осы туған еліне көмек жасап сондай оны бағалауға, шын жүректен жасауға тиісті деп ойлаймын. Әрбір осы туған елінде ертең бір естелік болып, жол мәселесін болсын, мынау әлеуметтік жағдайынан бір басқа не болса да, енді жағдайға қарай қолдағаны дұрыс деп ойлаймын.